Сонда енді сол параллельден қазір енді сіздің балаларыңызды ауыстырсақ, қалай ойлайсыз? Балаңызға қазір жаңа бағана айтқан барлық әңгімелеріміз бар ғой. Ата-анаңыздан бастап, ауылдағы кішкентай кезден бастап. Сіз қазір балаларыңызға қандай тәрбие беріп жатсыз? Еңбекқорлыққа қалай баулып жатсыз? Осы жағына келейікші, сіз осыған қалай мән беріп жатсыз? Енді менің әке-шешемде мені еңбек істе деген жоқ. Болды, біз істедік. Бізде басқа көп. Олар ісімен көрсетті. Иә, олар ісімен көрсетті. Мен де ойлаймын қазір, мен балаларыма не істейді қазір қалада балалар? Тек қана әртүрлі жаңағы секцияларға барады, курстарға барады. Олар сол ғой, білім алуы мүмкін жақсы мектептерде. Бірақ енді ол үйде істейтін де жұмыс жоқ қой қазір қалада үйде. Ондай жаңа мал қора жоқ, ондай мыңғырық зат жоқ қазір. Қой қора, жұмыс, пада деген жоқ қой ол ауылда. Қаз шомылдырмайды. Иә, ондай нәрсе жоқ деймін да қазір. Сондықтан қазір балалар қалай басқаша вообще. Менің өмірім басқаша. Мен отырып оларға ақыл айта алмаймын. Біз кезінде өйтіп едік деп айта алмаймын. Ол мама өтіп кеткен. Иә, ол әңгіме жүрмейді оларға. Иә. Жүрмейді. Әр заман балалардың өзінің басқа жаңағы қызығатын нәрселері бар, басқасы бар. Яғни мен балаларыма ешқашан шектеген емеспін. Болмаса сен істе, мына қызың жұмысына, ұлдың жұмысы деген жоқпын. Ең беретін тәрбием өздерің ұнаған нәрсемен айналысыңдар.